Әли аға, сізді Гугу Гаганы кездестірген дейді ғой, сол рас па? Иә, мен онымен тек қана кездеспей, ол мені асырап алуға тырысқан. А, ол қалай болады екен сонда? Онда мені тыңда, мен саған қазір қалай болғанын барлығын айтып беремін. Ах, қарным ашып кетті, біреу көмектессе екен. Кім әкетіп жатыр мені? Қайда кетіп бара жатыр? А, мен қайдамын өзі? Ё-моё, кеше ғана далада жатқан едім ғой мен. Так, кімнің үйіндемін өзі? Ё-моё, шаршап тұрмын өзім, басым сынып жатыр. А, қарным ашып кетті ғой, ё-моё, біреу кімнің үйіне әкетіп қалған мен? Е, мынау кешегі адам емес па, ит емес пе мен әкетіп қалған? Сен кімсің? О, балақай, мен сені кеше көшеден тауып алдым ғой, қарның ашып қалмады ма? Жолда адамгершілігім ұстап қалды. Қарның ашып қалса, ана тоңазытқышта тамақ бар, макарон. Соны жеп ал. Сіз адамға ұқсамайсыз ғой. Қандай адам сіз? Точно Ә, адамсыз ба? мен аурумын, балам. А, ауру просто. Иә. Сіздің түріңіз Гугу Гага деген біреуге ұқсайды екен. Гугу Гага деген не ол? Мен ондайды түсінбеймін мен. А, қарным ашып тұр, бірдеңе жесем бола ма? А, тоңазытқышқа тамақ бар, соны жеп ал әйтеуір. Ысытып. Қазір. Тамақ! Ема! Фух, так, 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 бірінші пиццадан аламын. Так, пицца, пицца. Балам, 10 жыл тамақ жемегенсің ба? 10 жыл дегенде, мен даладан таптыңыз ғой, көріп тұрсыз ғой енді, дым жемеген. Ням ням, сыр. Так, мынау немене екен? Торт, дәмі тәтті екен ғой, қайдан алғансың бәрін? Асықпай жеп ал, сосын түсіндірем бәрін. Так, так, шөлдеп кеттім, так, сүт бар екен. А, ух, ух, бүйтіп тамақтанбағаныма көп болды ғой. Ух, қарным тойып қалды ғой, фух, ё-моё. Иә, бірдеңе айтайын деген Тамағыңды бе? жеп алдың ба, балам? Иә. А, ана ата анаң қайда сенің, айтпақшы? Мамаң қайда, папаң қайда? Сол білмеймін, туылғаннан бері оларды көрмегенмін, мен далада өмір сүргем. Сол ата анаңды іздемедік па сенің, балам? Жүрсейші далаға. Оларды білмеймін мен, түрлері де, ешқандай несі де, таныстары жоқ. Қаласаңыз, кет, жүріңіз, тауып іздеп көрейік. Көп сөйлей берме, бол, тез далаға шығамыз. Аға, жүріңіз, кеттік. Мен бірақ қай жерден табамыз оларды, не істейміз оларды іздеп? Қай жақта, айтсаңызшы. Артынан жүре бер, қазір сен мен сені бір жерге апарам. Қараңдар, ана жақта Гугу Гага, ема! Гугу Гага. Ит сияқты ғой, анау қарасай. Анаған тас лақтырып тастау керек еді. Так, неге аналар сізге угорать етіп отыр? Жаңа угорать етіп отты. Мен бермей, балам, олар өзі сондай кемістер, кішкене бастары істемейді. Кеттік, жүріңіз. Фух, қорқып кеттім ғой, қазір біз екеумізге тас лақтырады ма деп. Мен сізге шынымды, историямды айтайын ба? Менің негізінде ата анам жоқ. Онда неге іздеп жүрміз біз сенің ата анаңды, ата анаң жоқ болса? Сіз айтқан екен, мен не істерімді білмей қалдым. Онда сен менің оқиғамды тыңда, балапан. Мен негізі жаңағы балдар айтқандай Гугу Гагамын. Жоқ, жоқ, фух, так, судың астына кіріп кетемін. Так, қуаламаңызшы, керек емес, керек емес, керек емес. Так, мама, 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 мама. Бері кел, мен сені жеп Мама. қоямын. Так, мен Так, так, тух, Бас қойын деп жатырмын ғой. Қашып кеттім. Ақыры судан шығасың ғой сен. Ей, Қай жерге қайда кеттім кетіп мен? қалды анау? Қай жерге кіріп кеттім? Қашу керек. Мен мына жақта секретный входты білетін жақсы, мен осы қаланы жақсы білемін. Так, қаш, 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 қаш. Хорошо, что мен осы қаланы жақсы білемін. Әйтпесе. Так, все, қаш, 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 қаш. Гугага. Фух, секретный входтан қашып кеттім. Так, Гуга қайда жүр? Гуганы секіріп отыр. Гуга қайда? Ем, анау тұр, тұр, тұр. Қашу керек. Ана бала қайда кетіп қалды? Тауып алмай қалдым ғой, судың да арасында жоқ болып кеткен. Мен сені бәрібір тауып аламын. Қаш, қаш. Қайда жүрсең де тауып аламын. Қаш, қаш, қаш. Қазір мына жерден секіріп, сенің қайда екенін көріп алу керек. Жоқ, бұл жақын арада жоқ, судың да ішінде жоқ. Бірақ кешке дейін мен сені тауып алып, Метро. Так, метроға міндім. Так, метроға міндім. Қаш, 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 қаш. Так, метромен бір басқа жаққа кетіп қалу керек. Так, басқа бір қалаға, білмеймін, мен қорқып жатырмын. Денем дірілдеп жатыр. Так, аэропорт бірдеңе бар ма екен? Так, бір станциядан тоқтадым. Так, қаш, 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 қаш. Ух, қай станциядан тоқтаттым мен өзі? Ух, так, бір какой-то станциядан тоқтадым. Так, судың бір жеріне қашып кетемін. Гугу, менің етімді жеп қоюы да мүмкін анау. Так, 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 ормандарға қашам. Ормандарға қашам. Ормандарға. Ух, басым, басым ауырып жатыр. Так, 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 так. Тамақ берген тамағы отравленный емес пе екен? Так, жаңағы судан тоңып қалдым. Так. Мына жерге отырып жылынып алайыншы сәл. Ух, ух, ух. Так, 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 суға жылынып алайын. Фух. Так, Гугу Гага мен бүкіл қаладан іздеп отқан шығар. Так, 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 қашу керек, қашу керек. Так, аэропорт. Фух. Так, мен мына жақта бірдеңе қылып, так, ешкім жоқ екен. Тез, тез өтіп кетейін. Так, проверка. Тез, тез. Ух, так, проверкасы өтіп кете саламын, пофиг. Так, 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 так. Так, так, мынаның самолеттің ішіне кіріп кетейін. Ух. Ей, бала, сен кімсің? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ұшақтың ішінде сен жоқ едің ғой жаңа ғана. Билетіңді көрсет тез. Мен билет жоқ. Өтініш, аға, көмектесіңізші, мен артымнан біреу қуалап отыр. Жоқ, билетсіз кіруге болмайды, балапан. Не істеймін енді? Сені онда мен амалсыздан лақтырып жіберемін. Ей, жоқ, жоқ. Парашют, парашют. Ой. Мама.